Қарағандыдағы фармацевтикалық зауытта Спутник V вакцинасының шығару көлемі екесе артты. Шілде айына дейін кешенде кемі 6 миллион доза дәрі өндіріледі. Бүгін екпені жасау барысымен антикоррупциялық қызметпен республикалық қоғамдық бақылау өкілдері танысты. Қарағандыдағы әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлын тыңдайық. Ресейден жеткізетін вакцина субстанциясы екі апта ішінде түгелдеп препарат етіп шығарылуы тиіс. Ол кезде техникалық талаптар қатаң сақталу керек. Егер штаттан тыс жағдай болса, препарат толық жойылады. Бастапқыда кәсіпорын айына 600 мың доза вакцина шығарса, осы айда екі есеге көбейтіледі. Біз қазір Спутник V компаниятын шығару бойынша Ресейден кейін екінші орында тұрмыз деуге болады. Себебі өндіріс көлемі едәуір артты. Маман ретінде кемі 6 миллион адам екпе салдырғаннан кейін қазіргідей дүрлігу болмайды деп ойлаймын. Себебі қоғамдық иммунитет қалыптасып, әрі қарай вакцина қалыпты түрде жалғаса береді. Халық арасында вакцина жөнінде сан алуан пікір бар. Әлеуметтік желілерде де жалған ақпарат желдей есіп тұр. Сондықтан республикалық қоғамдық бақылау өкілдері екпеге қатысты ең маңызды сұрақтарды назарға алып жауап бермек. Осы бағытта ел бойынша 380 қоғам белсендісі көпшілікке түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келеді. Нам круглосуточно пишут люди про вакцину. Бізге вакцина бойынша хабарласып, сауал қоятындардың саны өте көп. Сондықтан қазір емдік заттардың қалай келіп, қалай толыққанды дайын болатын процесін толық көріп шықтық. Әсіресе қазір індеттің өршіп тұрған кезі. Сондықтан қызыл аймаққа енген өңірлерде біз сияқты қоғамдық өкілдер түсіндірме жұмыстарын көптеп жүргізуі керек деп есептеймін. Қазір ел бойынша вакцинаға деген сұранысты толықтай қамтамасыз ету жоспары бар. Сондықтан фармацевтикалық кешен басшылары препарат алдымен Алматы, Шымкент, Атырау, Шалғай өңірлерге жеткізілетінін айтады. Ал сәуірдің 9-нан бастап елорда мен өзге де қалған өңірлер қамтылмақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.